Еврокеңестің лидерлері Брюссельде бас қосқан жиында орталық кеңестің төрт маңызды басшыларын бекітті. Жан-Клод Юнкердің орнына, яғни Еврокомиссияның төрағасы болып, Германияның қорғаныс министрі Урсула фон дер Лейн тағайындалуы мүмкін. Ал орталық банкты қазіргі халықаралық валюта қорының басшысы Кристин Лагард басқармақшы. Қазіргі таңда Еврокеңестің төрағасы Дональд Тустың лауазымына Бельгияның бұрынғы премьері Шарль Мишельге берілуі мүмкін. Ал Еврокеңестің сыртқы істер министрі бойынша төрағалық қазіргі таңда Испанияның сыртқы істер министрі болып қызмет жасап жатқан социалист Жозеп Борельде тағайындалуы мүмкін. Бізде жауапты қызметтерге екі әйел адам, екі ер адам таңдап отырмыз. Бұл нағыз қалыпты баланс. Мен өте қуаныштымын. Жаңа кандидатураларды жақында жасақталған Европарламент мақұлдауға жет. Сондай-ақ Еврокеңес Урсула фон дер Лейннің Еврокомиссияның вице-президенті ретінде Франц Тиммеринс пен Маргарет Вестегерді тағайындағысы келгендігін назарға алып отырмыз. Еврокеңесті қазір басқарып отырған Жанның мандаты 31 қазанда аяқталады. Сондай-ақ Дональд Туск Еуропарламентке орталық және шығыс Еуропаның өкілдерін тағайындайтындығына үміт артып отыр. Осы арқылы ол Еуропаның Еврокеңестің өкілдеріндегі балансты сақтауды көздейді. Жаңа кандидатура 21-22 маусымда ұйымдастырылған саммитте бекіткісі келген еді. Алайда бір ауыздан келісімге келу мүмкін болмады. Канцлер Ангела Меркель басты кандидат жүйесін қолдады. Яғни Еуропарламенттің ең көп дауысқа ие болған фракцияның басшысын тағайындауды ұсынды. Ол неміс Манфред Веберді қолдап отыр. Алайда Еурокеңеске мүше өзге елдер бұны қолдамады. Сол себепті келіссөздер ұзаққа созылып кетті. Нәтижесінде Вебер Еврокомиссияның төрағасы ретінде ұсынылған кандидатурасын қайтарып алды. Еуропарламенттің Старсбургтегі ғимаратының алдында Каталонияның тәуелсіздігін қалаған жандар жиналды. Олар өздері дауыс беріп сайлаған үш депутат Еурокеңестің заң шығарушы органындағы орындыққа ие болатындығын талап етуде. Бұлар бұрынғы Каталонияның лидері Карлес Пучдемон, оның орынбасары Ориер Жункарес пен саясаткер Тони Комин. Үш каталондық Испанияда 26 мамырда өткен Еуропалық парламент сайлауына түсіп дауыс жинады, алайда олар тиісті құжаттарын ала алмай отыр. Каталонияның тәуелсіздігін алу жолында сәтсіздікке ұшырағаннан соң Пучдемон мен Комин шетелге қоныс аударған. Олар елге оралатын болса тұтқындалмақ. Жункарес болса қазірдің өзінде қолға түсіп отыр. Олардың біреуі түрмеде отыр, екі адам мыңдаған шақырым шалғай жерде. Біздер Еуропалық парламент демократияның қағидаларын қамтамасыз етеді деп үміттеніп келдік. Біздер Еуропа қашан бізге көмектесіп, каталондық халықты ұмытпаса деп күтіп жүрміз. Бұл демократияның сауалы. Маусым айында Еуропарламентке осындай үндеуді 76 депутат жолдады. Испандық прокуратура каталондық саясаткерлерді мемлекеттің қаржысын талан-таражға салды, әрі елде алауыздық тудырды деп айыптайды. Италияның соты немістің капитана Карола Ракетті бостандыққа жіберді. Ол бірнеше күн үй қамағында отырған еді. 31 жасар әйел адамды кеменің ішінде 41 африкандық босқыны бар. Кемесімен бірге заңсыз Ламбедзуда портына кіріп айыптаған болатын. Нәзік жанды кемені басқарған тұста патрульдік қайықты түйіп, 4 полиция қызметкерінің өміріне қауіп төндірген. Капитанның қорғаушысы Ракеттің болған оқиғаға байланысты өкініп отырғандығын жеткізді. Ол тіпті тұтқындалған кезде де мигранттардың құрғақ жерге түскендігін сұрап жатты. Ол тек соны білгісі келді, алайда ол сол себепті өзін өзі ойлаған жоқ. Карола өте қатты қорқып қалған, мен оны көрдім. Оның бұдан басқа таңдауы болмады. Немістің Sea-Watch ұйымына тиесілі кеме Ливияның жағалауларынан 12 маусымда босқындарды құтқарып қалған. Кейін 2 жұма бойы су кемесі халықаралық суларда жүзіп жүріпті. Италия африкандықтарды жағаға түсіруге рұқсат бермепті. Себебі өткен жаздан бері порттарда мигранттар үшін жапқан болатын. Италияның ішкі істер министрі әскери кемеге бағынбау барып тұрған қылмыс деп баға берді. Сондай-ақ соттың шешіміне байланысты көңілінің толмағандығын да жеткізді. Енді Италияның ішкі істер департаменті Ракетті Германияға дереу депортацияламақ. Ақталып шыққан капитанға заңсыз көші-қонға көмектес деп айып тағылуы да мүмкін.
18 адам қаза тауып, 13 азамат үстісі жоғалған. Бұл Иркут облысында орын алған су тасқыннан келген зардап. 1300-ге жуық азамат медициналық көмекке жүгінген. Тілсіз жау өңірге 25 маусым күні орнады. 100-ден астам елді мекенді су басқан, әсіресе Тулун қатты зардап шеккен. Я өзенде судың деңгейі 14 метрге дейін көтеріліпті. Тұрғындар билік өкілдері қайғылы оқиға туралы ертерек ескертпеді деп шағымданып отыр. Если бы мы были проинформированы. Неге 14 метр туралы хабарланған түсті, апат та ешкімде зардап шекпейтін еді, бізге неге хабар таратылмаған? Біздер өзеннің суы 14 метрге дейін көтерілетіндігін білмедік. Өкінішке орай осындай жағдай орын алды. Билікті барлық құзырлы мекемелерде ақпараттандырылмады. Ғалымдар су тасқыны атмосферадағы процестердің салдарынан орын алғандығын айтады. Тасқының нәтижесінде 6700 үй судың астында қалды, 2600 адам қауіпсіз жерге көшірілді. Төтенше жағдай министрлігінің дерегі бойынша зардап шеккен аудандарда іздестіру құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Ангараның сол жақ жағалауында судың биіктігі төмендепті, ал Я мен Бируса өзендегі судың мөлшері сол қалыпты. Жақын күндері батыс және оңтүстік аудандарда жауын жауып, найзағай ойнап, қатты дауыл болады деп күтілуде. Атакама шөлінде мыңдаған туристер күннің толықтай тұтылуына куә болды. Ай күнді Мәскеу уақыты бойынша кешкі сағат 10-нан 23 минут кеткенде толықтай жапқан. Тұтылу 4 минут 33 секунд жалғасып, оның максималды фазасы 1 минуттан сәл асқан. Мен осымен 5-ші рет тұтылуды көріп отырмын. Соңғысынан ерекше әсер алдым. Айналасындағы көрініс жақындаған көлеңке, гауһар жүзік пен тәж. Білесіз бе, бұл өте жіңішке тәж. Мен түрлі тәжді көрдім, алайда бұл ерекше. Және соңғысы қызыл хромосфера. Мұндайды бұрын көрмеген едім. Мен таңғалып тұрмын. Мұндайды бұрын соңды сезіп көрмеппін. Бұл ғажайып. Бұл менің саяхатымның керемет минуттары. Атакамаға нашар көретін және зағып чилиліктер де келген. Олар тұтылуды есту қабілет арқылы бақылаған. Арнайы дыбыс жазғыш құралғы жарықты жоғары дыбыстарға, қараңғыны төмен дыбыстарға айналдырып отырды. Әсерлі, бұрын мұндайды елестете де алмайтынбыз. Бұл ғажап. Ғылымның бұл жетістігі аталмыш құбылысты бақылауға мүмкіндік берді. Онсыз бақылау мүмкін емес болатын. Табиғаттың жарығын көрсететін дыбыстарды естігенде керемет әсер алады екенсің. Тұтылу құбылысын тыңдап бақылауға мүмкіндік берген Вальпараисо университетінің ғалымдары. Олар тұтылуды дыбыс арқылы сезе алады. Олардың алған әсерлерін көрдік. Бұл бізге де керемет әсер сыйлады. Осы секілді жобаларды қолға алғымыз келді. Астрономиялық құбылысты Аргентина тұрғындары да бақылай алды. Ол тынық мұхитының оңтүстік шығыс бөлігінде айқын көрінді. Өткен жолы Чили аумағында толық күннің тұтылуын 1592 жылы бақылаған. Келесі жолы бұл аумақтағы аталмыш құбылыс тек 2165 жылы күтіледі. Оңтүстік Австралия планетадағы ең құрғақ жерлердің бірі. Бұл шөлді жерде ауа температурасы плюс 48 градусқа дейін жетеді. Бұл жерде су тапшы. Байырғы тұрғындардың бақытына орай ғалымдар мұнда судың көзін тапты. Жергілікті тұрғындар әктің қабаты судың бар екендігіне нұсқайтын білген. Мұны тереңдігі 90 метрді құрайтын құдықтасқан геологтарда растап отыр. Біз жаңа ғана бұрғылау нәтижелерін алдық. Соған қарағанда судың қорына кенелген секілдіміз. Бұдан былай тұрғындар табылған олжаға сәйкес аумақта ауыл шаруашылығы, мал шаруашылығы дамып, жұмыс орындары ашылатынына кәміл сенеді. Бұдан өзге қордағы судың минералды деңгейі төмен, яғни ішуге жарамды. Біз бұрыннан мұндағы палео алаңдардың бар екендігін білуші едік. Елестетіп көріңіз, өзен сағасы уақыт өте келе қорлармен толғады, ал олардың астында су бар. Дегенмен су қоры әлі зерттелу үстінде.
ЮНЕСКО әлемдік мұралар тізіміне Йеменнің екі ежелгі қалаларын қосты – Сану мен Шибам. Екеуіне де жойылып кету қаупі төніп тұр. Йемен қалалары архитектуралық тұрғыдан үлкен өзгерістерге ұшырады. Жуырдағы оқиғалар біздің жұмысымызды қиындата түсті. Сондықтан ЮНЕСКО оларды халықаралық қауымдастықтың қолдауына зәру қалалар тізіміне енгізді. Аңызға сай Сана қаласын су басу кезінде Нұх пайғамбардың ұлы құрған. Шаһар туралы алғашқы мәліметтер 1-ші ғасырға тиесілі. Сана қос бірдей сауда жолдарының тоғысқан жерінде жатыр. Соның көмегімен ғасырлар бойы қала таяу шығыстың маңызды сауда орталығы саналған. Мұнда түрлі биіктікті 50 мешіт бар, сондықтан Сана қаласын түрлі мұнаралы деп те атайды. Алайда ежелгі сәулет азаматтық соғыс салдарынан жойылып барады. Санада әуе соққылары салдарынан 1975 үйге залал келтірілді. Ал 43 үй толықтай жойылды. 86 үйге күрделі зақым келді. Ал мынау Шибам, шөл даланың Манхэттені немесе сазды зәулім үйі қаланың құрылғанына 2000 жыл толған. Егер Сана әуе соққыларынан зардап шексе, Шибам көтерішілердің кесірінен зардап шекті. Бұл кезінде сауда жолдары кесіп өтетін бай шаһар болған. Бекініс қабырғалары шектеп тұрған соң қала тек жоғары бағытта өскен. Ең ескі мұнара үйге 400 жыл толған. Ғимараттарда 5-тен 11-ші қабатқа дейін бар. Әр қабатта бір отбасыдан тұрады. Сегіз жасар Вячеслав Раснер бұрын көше кезіп жүрсе, бүгінде Санкт-Петербордың ерекше гидіне айналған. Әдетіне сай таңғы 5-те оянып, Горьковский көшесіне тартады. Ол жақта еріктілерден ас пен киім алып жұмысына асығады. Горьковский көшесінде таңғы 8:30-ға дейін боламын, сөйтіп сағат 9-ға дейін Адмиралтейская метросына жетемін. Ол жақта Нева даңғылы үй артындағы үй атты менің авторлық экскурсияма қызығушылық танытқан адамдар болуы мүмкін. Экскурсиялар сағат 9-12 немесе күндізгі сағат 3-те басталуы мүмкін. Егер жиналған адамдар тобы көп болса, Вячеслав дыбысты күшейтуші құрылғы арқылы сөйлейді. Қарапайым экскурсияларда естуіңіз екіталай 15 ғимараттың тарихы жайлы баяндап береді. Біз бұл оқиға туралы естідік, оқыдық та. Біздің бұл экскурсияға келуіміздің себебі оны қолдау еді және қаламыз туралы көбірек ақпарат алу. Ұжымымызбен бірге Атайдың қызықты оқиғаларын тыңдадық. Ол мұндағы әр тастың тарихын білетін секілді. Вячеслав бұрын география пәнінің мұғалімі болған. 11 жыл бұрын оны белгісіз риэлтор алдап, сөйтіп зейнеткер көше кезіп қалған. Кезгелген жерді паналап, суыққа да төзген. Кейін гид болуға бел буыпты. Жаратушыға сенемін, адамдарға сенемін. Мен ішімдік ішпеймін, темекі шекпеймін, сондықтан бәлкім суық қыста да аман қалдым. Өткен күзде Вячеславтың талантына тәнті болған қыз бала оны әлеуметтік үйге орналастырған. Бүгінде ол көршісі және екі мысығымен пәтерде тұрады. Біздің ұйымның қарамағындағы үйде бұрынғы опералық әншілер, жазушылар, жоғары лауазымда болған тұлғалар тұрды. Вячеслав жаз мезгілінде аптасына 6 күн бойы экскурсия жүргізеді. Қыс пен күзде де осындай режимде жұмыстана алады. ВКонтакте желісіндегі тобында 28 000 оқырманы бар екен.